Ірі супермаркеттер желісінде азық-түліктің кейбір түрлеріне шектеу қойылған. Мәселен, мына сауда орталығында бір қолға 5 келеден артық қант сатылмайды. Алайда сөрелерде бұл өнім жоқ. Саудагерлердің айтуынша қант тапшылығына біраз уақыт болған. Қашан бері жоқ? Сатушы қанттың қашан әрі қандай бағамен сатылымға түсетінен бей хабар. Бірақ наурыз басында құмшекер күрт қымбаттап, баға 400 тенгеден асқан кезде, бұл жерде келісі 319 тенгеден сатылды дейді. Әдетте адам көп жүретін супермаркет ішінде алушаз. Сатушылар бұған кейінгі кездегі бағаның құбылу әсер етті дейді. Жұрт азық-түлікті бұрынғыдай молынан емес шақтап алып жатыр. Алдың күні ғана 257-ден, 267-ден алған сүтімізді кеше 305 тенгеден алдық. Енді ол біз әрине үлкен пенсиядағы адамдар үшін қымбат. 70-80 мың ол кетеді. Ну, даже апта сайын, даже үйге барғанда не алғаныңызды білмейсіз. Тағы да үйдің қасындағы магазиндерге жүгіріп жүресіз. Еті бір 20-30% қымбаттаған ғой деймін баға. Бұрынғы қарағанда. Кейінгі уақытта бұл супермаркет желісінде азық-түлік бағасы кем дегенде 20-25% қымбаттаған. Ресми өкілдің айтуынша бұған бас себеп импортқа тәуелді болуы. Тауардың 50% сырттан әкелінеді. Это связано с антироссийскими санкциями. Бұл ресейге қарсы санкциялармен байланысты. Оның екі себебі бар. Біріншісі, ұлттық валютаның құбылуы, яғни теңгенің долларға қатысты әлсіреуі. Ал екіншісі, логистикалық желінің үзілуі. Қазір ресейдің өзіне шоғырланған өндірістер шикізат алмай отыр. Мәселен, тұрмыстық химияның өзін біз Еуропадан тікелей алуымыз керек. Сауда министрлігі дерегінше жыл басынан бері жұрт көп тұтынатын азық-түлік бағасы кемі 11%, ал соңғы аптада 1% өскен. Былтырғы жылмен салыстырғанда ұн 10, қант 25, жұмыртқа 35% қымбаттаған. Ал өсімдік майының құны 1,5 есеге көтеріліп, ең арзаны литрі 770 теңгемен сатылып жатыр. Ресей Украинаға басып кірген күні Қазақстанда доллар күрт өсіп, бірер аптада шетел валютасының құны 500 теңгеден асқан. Теңгенің әлсіреуі азық-түлік, тауар мен қызмет ақысын қымбаттауына әкелген. Кейінгі күндері ақш валютасы шамалы арзандаса да баға тұрақтанбай тұр. Әсемгүл Мұхитқызы, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс.